Облыста әр апта сайын сенбілік өткізу дәстүрі жалғасуда. Өткен демалыста таза жағалау акциясы шаһардың бірнеше шағын ауданында қатар ұйымдастырылды. Арнаның түсірілім тобы шаған өзенінің жағалауын жинастыру жұмыстарына қатысып қайтты. Бұл жер жұмыстан кейін ой сергітуге, демалыста отбасымен бірге демалып, бой сергітуге ыңғайлы, жайлы орын. Сұлу табиғат, таза ауа және тыныш мекен. Десе де табиғаттан жанына сая табатындар оған жанашырлық таныта бермейтіні өкінішті. Қай жерге көз салсаңыз да қоқыстан көз сүрінеді. Как сами видите, слишком много мусора. Өздеріңіз көріп тұрғандай қоқыстан аяқ алып жүргісіз. Мұның бәрі тұрғындар мәдениетінің деңгейін көрсетеді. Табиғатқа жанашырлық жетіспейді. Осының бәрін көзбен көре жүріп, жасыл ортаның жағдайын жақсартуға үлес қосуды жөн санады. Қала қонақтары мен тұрғындарға сенбілікке қатыспасаңыздар, тым болмаса қоршаған ортаға зиян келтірмеңіз деген білет. Айналамызға жанашырлықпен қарап, мәдениетіміздің деңгейін арттырайық. Шаған өзенінің жағалауының біраз бөлігі қала ішінде орналасқан. Оның Пугачев көшесінен бастап халыққа қызмет көрсету орталығына дейінгі аумағындағы тазалық жұмыстарын облыстағы қос басқарманың қызметкерлері жауапкершілігіне алыпты. Жағалау жинау барысында біраз тұрмыстық қалдықтардың кеңінен таралғандығы, пластикалық ыдыстар жана полиэтилен пакеттердің көбінен шашылып жатқанын көрдік. Сол қала тұрғындарын жалпы осы табиғат аясына шығу барысында тазалық сақтауға шақырамыз. Өткен сенбіде тазалық акциясы сондай-ақ Зачаганск және Круглозерный кенттерінде Жылаев пен Деркөлде өтті. Бұл аумақтардағы сенбілікке облыстағы барлық басқарма мен қалалық әкімдік бөлімдерінің басшылары мен қызметкерлері үлес қосты. Сол барлық кент пен және қала аумағындағы өзендер жағалауын есептегенде 12 аймаққа бөлінген. Бүгінгі таңда жұмыстар жақсы сенбілік басталды. Жалпы алғанда ұйымдастырушылар берген мәліметке сүйенсек, тазалық акциясына облыстың 634 тұрғыны атсалысқан. Нәтижесінде 158,5 тонны қоқыс қала аумағынан тысқары шығарылды. Аяужан Кереева, Рустем Ишчанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.